Жуырда ғана Баян Есентаева қазақ аруы жайында сериал түсіруге кірісіп кеткенін айтқан едік. Енді, міне, сіңілісі Бағым Мұхитдинова топтардың шығармашылығымен айналысуға кіріскен секілді. Өйткені ол Инстаграмдағы парақшасы арқылы өзіне көмекшілерді іздестіруде. Бағым ханымға музыкалық білімі бар, өте белсенді жан қажет. Егер көрсетілген талапқа саймын деп есептесеңіз, Мұхитдиноваға хабарлассаңыз болады. Айтпақшы, тағы бір ескертетіні: Алматы қаласының тұрғыны болуыңыз керек. Мүмкін, сіз Кешу тобының жаңа құрамының дамуына үлес қосып қаларсыз. Айтпақшы, биыл «Славян базар» байқауының бірінші орын иегері Адам да өзіне көмекші іздестіруде. Ребят, всем привет. Небольшое объявление. Я ищу администратора в Астане, который желательно, чтобы знал английский, чтобы двигался со мной на выступлении. В общем, нужен мне человек надежный. Ағылшын тілін білуі қажет деген талабына қарағанда, әнші шетелге аттануды да ойластырып жүрген секілді. Кім білсін, біз үшін ол жұмбақ күйінде қала бермек. Алдағы уақытта біле жатармыз. Егер адаммен бірге ұзақ уақыт жұмыс істегіңіз келсе, хабарлассаңыз болады. Ендеше, іске сәт!